Дүниежүзілік бокс суперсериясы 2006 жылдың күзінде басталған бұл жоба кәсіпқой боксқа берер пайдасы қандай? Және ғұмыры қаншалықты ұзақ болмақ? Бұл жөнінде біз қазақтың намысын Америкада абыроймен қорғап жүрген және екі салмақ дәрежесінде әлемнің үш дүркін чемпионы Бейбіт Шүменовпен әңгімелесеміз. Бейбіт, жалпы жақында дүниежүзілік бокс суперсериясының екінші маусымы басталды. Және сіз жұдырықтасатын 91 келіде екінші турнир қатарын өтіп жатыр. Неге сіз жоқсыз? Арасын Шүменовтің есімін таппадық. Біріншіден мені шақырған жоқ бұл турнирге. Екіншіден менің пікірім бұл дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені Александр Усик жақында ғана ұтқан еді. Көп ұзамай екінші турнир өткізгені дұрыс емес деп есептеймін. Оны кемінде келесі жылы істеу керек еді. Сол дұрыс емес, асығыстық жасады деп, асығыстық қимыл деп ойлаймын мен. Проект сәттілік болған кейін әсіресе 91 килограмды өте бүкіл бокс жанкүйерлері бақылады. Сөйтіп бұл проект өте сәттілікпен аяқталды. Сол себептен 91-ді қостыма, бірақ менің пікірім асығыстық жаса жіберді ойлаймын. Енді осы жоба, енді жаңа айттық қой, Шүменовтің есімін біз кездестіреміз деген үміт болды, бірақ таппадық. Шақырса қатысар ма едіңіз екінші турнирге? Мен қатыспайтын едім, өйткені барлық белбеулер Александр Усикте болған екен. Қазір бұл жарыста қатысушылар құрашының Али кубогіне жүлдеседі, бірақ бірде бір белбеу жоқ. Енді былтырғы маусымға жалпы қандай баға бересіз? Енді мықтылардың барлығы былтырғы маусымды жұтқыптасты. Майерс Брейзи чемпион болған, иә? WBC чемпион болып тұрып келді. Оның Мұрат Гасиев болды, Гасиев. Одан бөлек жаңағы Усик чемпион дәрежесіне келді, Дортикас болды. Бәрі биыл бар енді. Усикпен, Гасиевтен басқасын бәрі бар, бірақ жаңағы чемпион жоқ. Иә. Өте бірінші суперсерия өте жоғары деңгейде өтті. Көп әсіресе бірінші ауыр салмақ дәрежесі 91 килограмға пайдасы өзі көп тиді. Жұрттар бақылай бастады осы салмақты, өйткені осы салмақта өте мықты боксшылар көп екен, жұрттардың көздері жетті. Осындай сайыстар жиі-жиі өткізген негізінде дұрыс деп ойлаймын. Осындай тек қана бірінші ауыр салмақ емес, жалпы 91 жалпы кәсіпқой боксын дамытуына үлкен әсерін көрсетеді. Чемпиондардың бәрін бір тоғыстырады дейсіз ғой. Өте дұрыс. Иә, байқаңыз, бір бірінен келісе алмай жатамыз, бірақ мына жерде бәрін басын біріктіреді. Негізінде чемпион деген мына төрт основной тұжырым бар: WBA, WBC, IBF, WBO. Бірақ негізінде чемпион деген негізінде біреу болу керек, бір боксшы болу керек. Осындай сайыстар жақсы көмек береді бір чемпионды таңдауға. Енді Сауд Арабиясы финал 91 келіде Гасиевпен Мәскеуде өткен финалды айтамыз, иә? Сауд Арабияда өту керек еді. Мәскеуде Ресей бокс федерациясы 25 миллион доллар төлеп Сочиде өткізді. Ресейде өткізді. Көрдіңіз ғой, Гасиевпен кімді, Усикті? Иә. Несі, ұнады ма сізге? Қаншалықты қызықты болды, тартысы болды? Өте қызықты жекпе-жек болды. Бұл жерде Усик өзінің мықты қабілеттерін қолданып, шеберлігін қолданып, сөйтіп жеңіске жетті. Енді әдетте бір соққы құлататын Гасиев неге, не жетіспеді оған? Мен Гасиевті бұрыннан бері білем, оған бұрыннан бері бақылап жүрім, өйткені бір салмақты боксы ұстағандықтан Гасиев өте күші көп боксшы, бірақ техника жағынан шектеулі. Өте шектеулі, оны
қабілеті жоғары боксшылар, вот соның себебі, но бокс деген ол бокс деген тек қана көшедегі төбелес емес, ол бокс деген ол өнер. Бұл жерде сен өзің қабілетіңді қолданып, сенің қарсыласының барлық мықты жақтарын сеткізбейсің. Осынысымен бұл өнер өте әдемі. Осында осы өнерді мен өте жақсы сүйемін. Өйткені сен бұл жерде сенің қарсыласың сенен қайда әлде күші көп болуы мүмкін, немесе сенен жылдамырақ болуы мүмкін. Бірақ осында қабілет арқылы сен мықты жақтар, оған сен істеуге мүмкіндік бермейсің. Усик соның бәрін білді ғой. Сол себептен Александр Усик оның бокс деңгейі жоғары болғандықтан Мурат Гасиевке мүмкіндік бермеді. Өзіне ашылуына өзінің күшті жақтарын қолдануға мүмкіндік бермеді. Өте әдемі бокс болды. Аяқпен көп қимылдады. Аяқпен көп қимылдады және өзінің қабілеттерін қолданып, Гасиевке істетпеді. Енді биылғы екінші маусым туралы айтайық. Польшалықтар Главацкий бар, Мастернак бар, Майрис Брезис қайттан осы қатысып жатыр. Кубалық Дортикас, Эндрю Табетти былтырда қатысқан. Руслан Файфер, ресейліктер Власов. Сіздің фаворитіңіз кім? Кім жеңеді деп ойлайсыз? Бұл жерде жақсы боксшылар бірнешеуі бар. Основной фаворитті бұл жерде Майрис Брезис деп есептеймін. Бұл өте мықты боксшы, өте жақсы боксшы, жоғары деңгейлі. Және де Максим Власов өте жақсы боксшы. Эндрю Табетти өте жылдам боксшы, техникасы жоғары деңгейде. Ол Флойд Мейвезердің әкесі, Флойд Мейвезер үлкені бұл боксшыны дайындайды. Және Главацкий де жақсы. Болжамсыз көріш, қайсы чемпион болады деп ойлайсың? Фавориден сонда да Брейдис болады, минимальный. Бірақ Табетти өте жылдан боксшы, өзін ұрғызбайды, деңгейі өте жоғары. Одан да ол осы жігітті турнирдің жеңімпаз болып шығуы мүмкін. Және де Власов деген бар, ол осы тәжірибесі мол. Үлкен тәжірибе, ол сол тәжірибесімен бұл турнирді жеңіп кету мүмкін. Үшеу деп ойлаймын осы. Бірақ енді супер чемпион жоқ, абсолют чемпион енді кім ғой? Усик жоқ, Гасиев жоқ, басқа да енді мықтылар жоқ. Мағынасы жоқ қой биыл енді бұл турнир? Мағынасы жоқ болып қалды сол. Өйткені асығыстық жасап жіберді бұлар. Көп ұзамай қайтадан осы турнир. Менің пікірім бірінші ауыр салмақтың орнына басқа салмақ таңдау керек. Ауыр салмақтық па, немесе жартылай ауыр салмақтық па, сондай салмақты таңдау керек еді деп ойлаймын. Чемпиондар жан жақта жатқан жүрген салмақтар дейсің. Қай жерде чемпиондар бар, қай жерде чемпиондар келісім береді осындай турнирде қатысуға, сонда бір чемпионды таңдауға. Енді сіздің салмағыңыз екен айттық қой, жаңа 91 келіде бұның барлығы. Жаңағы Власов, Файфер, Главацкий, Мастернак, Табетти. Сіз кіммен кездескіңіз келетін еді алдағы уақытта? Осылардың ішінен кіммен төбелесуді қалар едіңіз? Осылардың ішімен қайсысы жеңімпаз болады? Мен соның ішінде, мен өзім жоспарым үшін мен декабрь 2-3 бой өткізіп қоямын деп ойлаймын мен. Кейін қайсысы жеңеді, сол жігітпен мен дайынмын боксасуға. Жалпы сізінше бұл жоба қаншалықты ғұмыршаң болады? Қаншалықты пайдасын беріп жатыр кәсіпқой боксқа? Алдағы уақытта қай салмақтарда жекпе-жек өткізген дұрыс деп ойлайсың? Енді барлық салмақты өткізген дұрыс деп ойлаймын. Және айта кеттім ғой жаңа ғана, бұл енді сол дамытуына үлкен үлесін салады. Бокспен шұғылданбайтын адамдар көңіл аудара бастайды осындай жарыстар арқылы, осындай жарыстарды ұйымдастыру арқылы. Ендеше біз дүниежүзілік бокс суперсериясы туралы біраз мағлұмат алдық. Бұл үшін Бейбіт Шүменовке мың алғыс айтамыз. Және кім чемпион болады бұл салмақта, биыл кім жеңеді деп ойлайсыздар? Пікірлеріңізді білдіре отырыңыздар.